Армысыздар, РБСЛ компаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа бүгін хабарымызда. Павлодарлық өзен порты техникасының 50%-ның тозығы жеткен. Мәселені көшпелі комиссия отырысында талқылады. Назарбаев даңғылындағы көпқабатты үй тұрғындары, көршісі балалар ойын алаңын орнатуға кедергі келтіріп жатқан жеткізді. Стройка опять отменилась. И мы у всех детки, семьи с детками, у меня тоже двое детей. И играть детям негде просто. Строитель бағбаншылығынан 36 телімді мөлтек ауданды кеңейту үшін бұзбақ. Өтемақы ретінде 133 миллион тенге бөлінген. Таза ауада жұмыс іздеу. Кезекті бос орындар жәрменкесіне 50 жұмыс беруші қатысқан. Павлодарлық өзен порты күрделі модернизациядан өтпек. Бұл туралы логистика және тасымалдау комитетінің көшпелі отырысында айтылды. Жүк тасымалының күре тамыры саналатын кәсіпорынның техникалық жағдайы біртіндеп жақсартылмақ. Алқалы жиынға мемлекеттік органдардың ұлттық кәсіпкерлер палатасының Ақтау және Құрық теңіз порттарының өкілдері қатысты. Ең әуелі қонақтар жағалаудағы техникалардың жай-күйімен танысты. Мәселен, өзен портының негізгі тірегі саналатын мына алып кран толық қалпына келтірілмек, қажетті қаражат та бекітілген. Ал жалпы алғанда техникалардың 50%-ның тозығы жетіпті. Техникалық тұрғыда модернизациядан өткізуді көздеп отырмыз. Әлбетте барлығын бірден жаңарта алмаймыз. Дегенмен де бизнес жоспары құрылған. Сонымен қатар топырақ, көмір, қиыршық тастармен жұмыс істейтін жүк тиегіш көліктерінде аламыз. Сонымен қатар жетекші мамандар Ертіс өзеніне гидрологиялық зерттеу жүргізу үшін мамандандырылған ғылыми зерттеу институтын тарту мүмкіндігін, теңіз саласын цифрландыру жөніндегі проблемалық мәселелерді қарастырды. Мемлекеттік техникалық флоттың да күйі мәз емес. Айта кету керек, мұнда әзірге жұмыс тоқтап тұр. Себебі уылдырық шашу маусымы өтуде. Альфия Омарова, Бекбол Мырзахан, Демир Ишанов, РБС телекомпаниясы. Жемқорлардың ақшасын Қазақстан бойынша 62 мектептің құрылысына жұмсайды. Жобалардың көбісі Астанада, Алматы және Жамбыл, Түркістан облыстарында. Ағарту министрлігінің құжатында Павлодар аймағы да бар. Облыс орталығында нөмірі 9-шы мектеп гимназиясының жанына қосымша құрылыс салады. Жобағыны 400 миллионға жуық. Оның жартысына жуығы төленген. Білім инфрақұрылымын дамытуды қолдау қорынан жобаны аяқтауға 660 миллион теңге бөлуді шешкен. Жаңа ғимарат 3 ауысыммен оқу мәселесін шешуі тиіс. Нәтижесінде 312 оқушы орны пайда болады. Ал строитель бағбаншылығында саяжай телімдерін сатып алуға 130 миллион теңге бағыттамақ. Естеріңізге салсақ, Достық жаңа мөлтек ауданын тұрғызу үшін бірнеше жыл бойы тұрғындардың жерлерін сатып алуда. Қазіргі уақытта тағы 36 адаммен келісімге келген. Бұрынғы строитель бағбаншылығы орнында жаңа мөлтек ауданды 2019 жылдан тұрғыза бастады. Мұнда бұрын саяжай үйлері болды деуге сену қиын. Дегенмен де барлығын сатып алып болмаған. Жер қатынастары бөлімінің шенеуніктері тағы 36 телімнің иесіне төлеу үшін бюджеттен 133 миллион теңге сұраған. Тағы 95 миллионды мектепке қажет екі аумаққа жеке бағыттайды. Бағалаушы Камзин көшесінде орналасқан жер телімдерін есептеп шықты. Бұл 10/2 құрылыс телім алаңы 290 шаршы метрді құрайды. 28 шаршы метр гаражы бар. Екінші телім 11 соттық. Бұл телімде де жылжымайтын мүлік бар. Ол 267 шаршы метрді құрайды. Достық мөлтек ауданындағы екі учаскенің орнына 300 орындық жайлы мектеп пайда болады. Аумақты бағалау жүргізілген. Депутаттар қалалық мәслихат сессиясында екі бағыт бойынша ақша бөлінуін мақұлдады. Оларды тек жер иелеріне төлеу ғана қалған. Бибінұр Хамитқызы, Станислав Кекин, РБС телекомпаниясы. Павлодардағы мектептердің қасында бір түрлі киінген ер адамды байқаған. Адамдар полицияға хабарласа алмағандықтан оның суретін әлеуметтік желіге жариялапты. Нәтижесінде жігітті тәртіп сақшылары ұстап, тиісті шаралар қолданып, емдеуге жіберген. Толық ақпарат арнайы айдарымызда. Белгісіз ер адамның түсініксіз әрекеті туралы ескерту алдымен жергілікті парақшалардың бірінде пайда болған. Нөмірі 43-ші мектептің қоршауы қасында бір түрлі жігіт тұр. Полицияға хабарласа алмадық, абай болыңыздар делінген постта. Кейін Павлодар облысының полиция департаменті жазбаға қатысты пікір қалдырып, оның ұсталғанын және әңгімелесу барысында өзін түсініксіз ұстағанын айтып, ауруханаға жатқызғандарын жеткізді. Мектептегі күзет қызметін күшейту керек. Әсіресе осындайлардың жазасын берген дұрыс. Мұндайлар әрдайым болған, әлі де бола береді. Желкесінен ұстап, желкелеп тұрып алып бару керек еді полицияға.
Жағажайға бақылау камерасын орнату идеясы қалай? Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сабақ төңірегінде ойларын білдірді. Назарларыңызға ең қызықты деген жауаптарды ұсынамыз. Мен онда шомылуға бармайменді. Дұрыс, қоғамдық орындарға бақылау камераларын қоймаса, ойларына келгенін жасайды. Камерадағы бейнелерді кім қарайды екен, қызық болатын шығар. Ең тату аула байқауының аяқталуына жақын қалғанын естеріңізге саламыз. Ербес телеарнасының парақшасында бейнелер мен суреттер жайлануда. Оларды көріп сіздер де баға берсеңіздер болады, ал қазір соңғы келгендерін назарларыңызға ұсынамыз. Еліміздегі балық шаруашылығы өндірісі көбейген. Сәйкесінше ол біздің бизнес саласына қалай әсер етті? Кезек экономикалық жаңалықтарда бұл жайлы әріптесім Айгерім Талғат тарқатады сөз өзінде. Қайырлы кеш, әріптес. Я, балық шаруашылығы соңғы 5 жылда өркендей түскені рас. Сәлеметсіздер ме? Қазақстанда өсірілген балық көлемі 5 жылда 7 есе өсті. Energy Prom KZ хабарлағанда, егер 2017 жылы сатуға 2,7 мың тонна балық өсірілсе, 2022 жылдың қорытындысы бойынша 19,2 мың тонна. Соған қарамастан, жалпы көлем экология, геология және табиғат ресурстар министрлігінің дәрежесіне жеткен жоқ. Бұл 22,7 мың тонна балық. Айта кетейік, жоспар бойынша 2024 жылдың соңына дейін көрсеткіштер 42 мың тоннаға жетуі тиіс. Бұл үшін қайта өңдеу бойынша бизнес жобаларға салықтар 70% төмендеді. Ал 2022 жылдың маусымынан бастап аквамәдениет техникасы мен жабдықтарын сатып алу шығындарының 25% өтеледі. Ең тиімді бағалар тек 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде. Линолеумның 1 шаршы метрі 1490 теңгеден, ламинат 2450 теңгеден, есіктер 17900 теңгеден, кафель 1790 теңге, 40 литрге арналған су жылытқыш 44900 теңге, тұсқағаздар 6900 теңге. Жарнамалық тауар сары баға белгісімен белгіленген. Тауарды артық төлемсіз және бастапқы жарнасыз 0012-ге бөліп төлеуге сатып алуға болады. Бұл ретте жеңілдіктер сақталады. Жайылмысы 6 мекен жайына келіңіз. 12 месяцев дүкенмен бірге армандарыңызды жүзеге асырыңыз. Мега сауда үйі Беларусь зауыттарының креслолары мен дивандарының жаңа топтамасына шақырады. Сондай-ақ корпустық жиһазда бар. Стильді және сапалы. Жеңілдіктер қарастырылған сондықтан асығыңыз. Бұған қоса тауарды 2 жылға бөліп төлеуге сатып алғаласыз. Бұл ретте облыс бойынша 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша жұмыс істейді. Шарттар туралы толық ақпаратты кеңесшілерден сұрасаңыз болады. Мега сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында. Трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ralph Lauren Еуропалық аяқ киім салонында жаңа топтамалар. Ассортиментте ерлер мен әйелдер аяқ киімдері бар. Өнімнің басты қасиеттері заманауи дизайн және жоғары технологиялық табандар ұсынатын теңдесі жоқ жайлылық деңгейі. Жаяу серуендерді нағыз рахатқа бөлейтін тиекен аяқ киім ыңғайлы жастықша және серпімді материалдардан жасалған. Ralph Lauren салондары Тұлпар сауда үйі 221 бутик, Артур 2 356 бутик және Ескі Цумдағы 22 бутикте орналасқан. Сондай-ақ Ақсу қаласында Агидель сауда үйінде 22 бутикте орналасқан. Соңында валюта бағамы. Павлодарда доллар 446, евро 481, рубль 5 теңге 65 тиынды құрады. Менде бар ақпарат осы, әріптес. Айгерім, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Сервистік полиция моделі деген не? Ол туралы шағын жарнамадан соң айтамыз. Өлдеген желден шаршадыңыз ба? Әйнектеріңіз жабылмай ма? Балаларыңыздың қауіпсіздік үшін алаңдайсыз ба? Ремонт Окнапласт көмекке келеді. Сервистік қызмет көрсету және пластикалық терезелерді жөндеу сапа кепілдігімен жасалады. Еңістерін орнату, резин кесін, шыныларын, терезе жақтауларын, тұтқаларын, пластик табалдырықтарды ауыстыру. Павлодар Ақсу қалаларында диагностика жасау тегін. Жақын маңдағы ауылдарға 1000 теңге. Ремонт Окнапласт шарттары ең қолайлы. Екі немесе одан да көп терезелерді жөндеу кезінде терезе бекіткіш пен механизмдерді тазалау сыйлыққа ұсынылады. Сонымен қатар зейнеткерлер мен жәрдемақы алушыларға -10% жеңілдік қарастырылған. Тегін диагностикаға өтініш пен жұмыскерлерді шақыру ыңғайлы уақытта. Анықтама телефоны 8747-816-1902. Ремонт Окнапласт. Көмектесеміз, жақсартамыз, оқшаулаймыз.
күні Помпео мен Жульетта асханада дастархан басында келіспей қалды. Әрғайсы өз дегенінен қайтпады. Шындығында барлығы түкке тұрмайтын нәрсе үшін Помпео тұшпараны кетчуппен жеген жақсы көрсе, Жульетта майонезбен жегенді ұнатады. Мерси ғашықтарды татуластырып мәселе өзімен өзі шешілді. Мерси майонез бе әлде кетчуп па? Сұрақ осында. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекенжайы шағын айналма жолы 4 бөлшек 1, байланыс телефоны 8771-425-7002. Назарбаев даңғылындағы көпқабатты үй тұрғындары 3 жыл бойы балалар алаңын күтуде. Айтуларынша нысанның құрылысына бірінші қабатта тұратын көршілері қарсы. Жуырда аулаға коммунашылардың техникасы келген еді. Кейін олар құрал жабдықтарын жинап кетіп қалған. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. Жиналғандардың сөзі бойынша ескі темір балалар алаңының элементтерін 3 жыл бұрын демонтаждаған. Сол кезде шенеуніктер жаңасын орнатамыз деген уәделерін айтыпты. 2022 жылы Назарбаев даңғылындағы 282/3 және 282/4 үй ауласы кіші формаларды орнату кесесіне енген. Сол кезде коммунашылар келіп жұмыстарын бастаған. Алайда оларды бірінші қабатта тұратын адамдары қуып шығыпты. Биыл біздің аула қайтадан сол тізімге енді. Олар екі күн бұрын келіп, жұмыстарын бастады. Біздің қуанышымызда шек болған жоқ, бірақ біздің көрші оларды қуып жіберді. Қазір балаларымыз балалар алаңы қашан орнатылатынын сұрай береді. Көршілеріміз неге екенін білмеймін, бірақ қарсылық таныта береді. Сұрайтыным, біздің үйдің жанынан балалар демалатын ойын сауық жерін орнатса екен дейміз. Біз барлық үйлер осыған тілеуқор болып отырмыз. Біздің тілегімізді орындалады деп ойлаймыз. Бірақ кісі ғой қарсы болып жатқан, барлық бүкіл халық осы үйде тұратын түгел тұрғындар қарсы емес. Айта кетсек, бұл көп қабаттыларда 80 отбасы тұрады. Алаң бос жатпас үшін адамдар өз күшімен құма келіп шатыр орнатқан. Мұнда тіпті футбол қақпасы да дайын тұр. Жағдай бойынша түсініктеме алу үшін біз қала әкімдігіне сұраным жібердік. Әзірге олардан жауап жоқ. Әдімхамбет Айғожа, Станислав Кекин, Ербес телекомпаниясы. Павлодарлықтар темір жол вокзалы артындағы қоқыстың үнемі жанатынына шағымдануда. Тұрғындар мұны соңы жақсылықпен аяқталмайтынын айтып дабыл қағуда. Бұл ретте аталмыш жайтқа қатысты бейнені біздің мобильді қосымшаға жіберіпті. Зер салайып. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Вот это пешеходный мост через железнодорожные пути возле автовокзала и железнодорожного вокзала. И вот, что мы здесь видим. Здесь находятся контейнера, в которые высыпают все, что угодно, какой угодно мусор. Здесь все горит постоянно. И настоящий ужас. Вон какой дым идет. Все это гадость настоящая. Здание автовокзала. И вот здесь это. Вот дым просто идет, просто страшный. Это невозможно уже. Прошу помочь разобраться с этим. Это жители Лермонтова 113. У нас была тепловой сети, была авария. Вот. Приехали, заварили. Вот. И уехали. И два дня уже. Мы не звоним, никак не дозвонимся, линия в них. Они, говорят, заняты, не знаю, чем они заняты. Уже два дня уже вот у нас боимся отпускать детей на улицу, потому что, не дай бог, упадут. Вот такой водопад на арке по Кутузова и арка, кооперативный техникум. Вот такая лужица, уже здесь все падает. Вот, пожалуйста, арка. Все проваливается, весь асфальт, вся плитка отваливается. Пожалуйста, примите меры.
Уважаемый Ирби, здравствуйте. Адрес Катаева, 35. Уже полтора месяца нету горячей воды. Как на испытание отключили 15 апреля, сказали на 2-3 дня, и уже полтора месяца нету горячей воды. Сколько можно, я не пойму, издеваться над людьми? Ничего не сообщают, когда будет вода, по какой причине ее нет. Вот, пожалуйста, с горячего крана бежит холодная вода. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көпшылдық сенімді тауарлар. Әдемілік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені жайлылық пен үйге арналған тауарларды ұсынады. Сізді крандардың, душ сүрелерінің, ас үй раковиналарының, су сүзгілерінің және сонымен байланысты өнімдердің таңға жайып әлемі күтеді. Барлығы кәріз, сантехника және жылу жүйесі үшін кез келген әмиянға арналған кең таңдау. Барлықтарыңызды Абай 110 мекен жайында күтеді. Аквамир, сеніміңіз үшін рахмет. Мамырдың 30-ы күні су алпауыты Павлодардың бірнеше ауданында жоспарлы жөндеу жұмыстарын орындайды. Осыған байланысты кейбір көпқабаттыларға тіршілік нәрін беру тоқтатылады. Нақты мекенжайлар біздің коммуналдық ақпар айдарында. Мамырдың 30-ы күні су алпауыты Малайсары Батыр көшесіндегі 13 үйдің қасында желіге қосылу шарасын орындайды. Осыған байланысты Қамзин 20/1 және Павлов 21, 25, 27, 29, 31 көпқабатты үйлеріне тіршілік нәрін беру тоқтатылады. Жұмыстар таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жалғасады. Дәл сол күні бірақ Назарбаев 172, 174 көпқабаттылары және Назарбаев даңғылындағы Гагаринен Радищевке дейінгі жеке сектор үйлеріне тіршілік нәрін беру тоқтатылады. Аталмыш ауданда су құбырының ысырмасы ауыстырылады. Жұмыстар таңғы 9-дан 18:00-ге дейін жоспарланған. Алпауыт мамандар адамдардан сумен жабдықталуын қамтамасыз етуін сұрайды. Павлодарда сервистік полиция моделін талқылады. Естеріңізге сала кетейін, біздің аймақ пилоттық жобаны жүзеге асырылып жатқан алғашқы өңір болды. Бірінші міндет тәртіп сақшыларының адамдарға жақын болуы. Ол үшін не қажеттігін тілшіміз біледі. Полицейлердің жұмысында барлығы анық, мысал да келтіруде. Мәселен, қалта ұрысының бейнесін жасау өте оңай. Олардың 90%-ы астамы жұмыс істемейді, білімі жоқ. Көбінесе жағдайы нашар отбасына шыққан. Алайда бұл ретте тек тәртіп сақшыларының жұмысы аздық етеді. Қылмыспен қоғам болып күресу керек. Оған барлық сала шенеуніктерінің қатысы бар. Ең бірінші ішкі процестерді шешу керек. Тікелей полициямен жұмыс істеу қажет. Оның кәсіби шеберлік деңгейін көтеру қажет. Жұмыс барысындағы қағаз басылықты азайту керек. Әзірге Павлодарда жоба ғана. Павлодардағы сервистік полицияның жарқын үлгісі ол ашық бөлімшелердің пайда болуы. Ең үлкені жақында Усолка мөлтек ауданында ашылды. Пилоттық жоба нәтижесінде бүкіл еліміз бойынша енгізіледі деп күтілуде. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Павлодар облысында Аманат партиясының сайлау алды бағдарламасын орындау бойынша жол картасын жүзеге асыру жұмысы жалғасуда. Бұл ретте партия жанында құрылған қоғамдық кеңестердің үлесі зор. Алдағы бейнематериалды. Аманат партиясының Павлодар облыстық филиалы сайлауалды платформасының орындалуын тұрақты бақылауда ұстайды. Бүгінгі таңда партия филиалдарындағы қоғамдық кеңестер халықтың өзекті мәселесін талқылаудағы тиімді алаңға айналған. Және де бізде осы Аманат партиясының жанында 9 қоғамдық кеңес ашылған болатын. Осы қоғамдық кеңес ең біріншіден бұл денсаулық сақтау сұрақтары бойынша, және де мынау біздің өңірдің дамыту сұрақтары бойынша, білім саласы, және де әлеуметтік сұрақтар бойынша, экологиялық сұрақ және аграрлық сұрақтар бойынша, және жастарды қолдау. Осы қоғамдық кеңестер жұмыс атқарады. Енді депутаттар 5 жылға жоспарланған аймақтық жол карталарының барлық көрсеткіштері үшін жауапты. Аманат партиясының депутаттарына өңір халқынан 2000-ға жуық шағым
өтініш түскен. Көбінесе бұл әлеуметтік сұрақтар, экология, жұмыссыздық, денсаулық сақтау мен білім саласына қатысты. Әр қоғамдық кеңес түрлі саланы өзара бөліп алған. Басты мақсат сайлау алдындағы уәделердің орындалуын қадағалау. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Жастар бастамаларын дамыту орталығында бос орындары жәрменкесі өтті. Бұл жолы шара ашық аспан астында ұйымдастырылды. Ал қазіргі таңда облыс бойынша қанша жұмыскер екі қолға бір күрек іздеп жүр. Бекбол Мырзахан анықтады. Шарада 50 жұмыс беруші өз вакансияларын ұсынып, жұмыс іздеуші азаматтар толғандырған сауалдарына жауап берді. Бос орында жәрмеңкесі облыстық жастар бастамаларын дамыту орталығында әр ай сайын ұйымдастырылатын дәстүрлі шара. Бүгінде жұмыс іздеген азаматтардың арасында жастар басымдылыққа ие. Қазіргі таңда бізде 200 мыңнан аса облыс бойынша жастардың саны бар. Оның ішінен 4-7% бұл не санатындағы жастар. Осы не санатындағы жастарды ары қарай болдырмау немесе азайту мақсатында осы шаралар өтіп жатады. Ұйымдастырушылардың айтуынша осындай шаралар жастар мен жұмыс берушілердің арасындағы алтын көпірге айналған. Жалпы осы жәрмеңке арқасында соңғы 5 айда 200 мыңға жуық адам жұмыс тауыпты. Бекбол Мырзахан, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Әркім өз депутатының кім екенін біле бермейді. Павлодар облыстық мәслихатының өкілдері аймақ ардагерлерімен кездесті. Сайлау алды уәделерін орындау үшін әр тілек өтініштерге жіті назар аударды. Дәл осындай кездесулерді қала мен аудан мәслихаттары да өткізуде. Облыстық мәслихат құрамында 32 адам, 8-ші шақырылымының депутаттық корпусында 5 партия ұсынылған. Олар бүгін ардагерлердің сұрақтары мен өтініштерін, тілектерін мұқият тыңдады. Мақсаты мен негізгі міндеті әркім өз депутаттарын біле бермейді деген пікір бар. Сондықтан осындай кездесу ұйымдастыруды ұйғардық. Ардагерлер кеңесі бізді қолдады. Бәріміз білетіндей ардагерлеріміз арқылы барлық ақпарат өтеді. Олар барлық мәселені біледі. Осы орайда депутаттық корпус өзара әрекеттессе бізге жақсы болар еді. Павлодар облыстық мәслихат депутаттары халықпен кездесуді жалғастырмақ. Бұл ретте көтерілген әр сауал назардан тыс қалмайтыны жеткізілді. Альфия Омарова, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Бүгін Қазақстанда IT саласындағы мамандар арасындағы ең ауқымды жарыс бастау алды. Ол 3 күнге созылады. Жалпы жүлде қоры 10 мың доллар. Бұл ретте 80 павлодарлық программист бағын сынап көрді. Хакаты жалпақ тілде айтсақ, бағдарламашылар жарысы. Аталмыш байқаудың ерекшелігі Қазақстанның 9 аймағынан бір сәтте 1600-дан астам адам қатысуда. Тапсырма криптовалютамен байланысты ең жаңа блокчейн технологиялар саласында болмақ. Жүлде қорының ең үлкен сомасына ең қиын тапсырманы шешкен адам қол жеткізеді. У меня есть команда, с которыми мы будем. Менің командам бар. Бізге тапсырма берген соң біз бірден оны орындауға кірісеміз. Бірінші оны қалай жүзеге асыратынымыз туралы архитектураны ойластырамыз. Барлығын егжей-тегжейлі қарастырамыз. Блокчейн дайын болған соң архитектураны саламыз. Общий призовой фонд. Жалпы жүлде қоры 10 мың долларды құрайды. Үш жеңімпаздар командасы бұл сыйлықты өзара бөліп алады. Нәтижесі 16 маусымда Астана қаласында Астана Хаб алаңында жария болады. Мамандардың сөзінше, Қазақстанда IT технология қарқынды дамуда. Мақсат жастардың криптовалютаға қызығушылығын арттыру. Орталық Азиядағы ең ірі хакатон 28 мамырға дейін жалғасады. Әйгерім Талғат, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы. Алматы қаласында бокстан халықаралық жарыс өз мәресіне жетті. Дүбірлі додаға Қазақстаннан бөлек Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Қытай спортшылары қатысты. Нәтижесінде біздің екі павлодарлық жерлесіміз, атап айтқанда Шаймұрат Құсайынов және Аятолла Тәкіжанов чемпион атанды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любите жетпізалты 40 номеріне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады.
Ақсу футбол клубының бапкерлер штабы толығымен жиналды. Естеріңізге салсақ, Кастышинмен бірге оның көмекшілері де командадан кеткен болатын. Қазір Вахид Масудов жаңа бапкерлермен паладарлықтарды 11-ші турға дайындауда. Алдағы уақытта Ақсу өз алаңында жетсуды қабылдайды. Талдықорғандықтардың кеседегі жағдайы көңіл көншітпейді. 7-ші турдан кейін бапкерлер штабында ауыс түйістер орын алды. Қарсыластарымызды ойынға Асқан Қожабергенов шығарады. Оның алдында жетсу Атыраудан жеңілген еді. Паладарлықтар соңғы матчта Елорда ұжымынан минималды есеппен ұтылды. Честно, это как преступление какое-то. Ойындарды ұйымдастыру жағына сын айтқым келеді. Екі күннен кейін қайтадан алаңға шығуға мәжбірміз. Командада жарақат алған ойыншылар да бар. Жетсу 10 ұпаймен 11-ші орында келеді. Ақсу болса 4 ұпаймен 13-ші сатыда. Паладарлықтардың бапкерлер штабы толығымен жасақталды. Масудовқа Денис Маманов көмектеседі. Қақпашылармен Сергей Чекмезов жұмыс жасайды. Футболдан облыс чемпионатының топтық кезеңі матчтары жалғасуда. Кезекті турда Б дивизион командалары кездесті. Әзірге біздің екі ұжым жеңіліссіз келеді. Үшінші турдың бір кездесуінде тең нәтиже орын алды. Ақсу спорт мектебінің шәкірттері Екібастұз ұжымын қабылдады. Есеп 1-1. Ақбет және Алюминчик командалары өз қарсыластарын сенімді жеңген. Соңғылары лига дебютанттары рахатпен кездескен. Ойында 8 гол соғылды. Алайда зауыт өкілдері 5-3 есебімен жеңісті тойлады. Ақбет медицина қызметкерлері қақпасына 3 гол соқты. Б тобында әзірге бірдей нәтижелер тіркелуде. Ақбет және Алюминчик жолдама үшін күрес жүргізуде. Жарыс кесесінде аталмыш екі ұжым көшбасшылардың қатарында. Біріншілері 4 доп жіберіп алса, екіншілерінің қақпасынан 5-2 саңылау тапты. Шабуылшылар 17 рет дәл соққы жасаған. Бұл Екібастұз және медиктер маусымды сәтсіз бастады. Павлодарлық садақшы паралимпиадашылар Қазақстан кубогынан оралды. Павлодар облысының құрамасын 4 спортшы қорғап, облыс қоржынына қола мен алтын медальдер салған. Чемпиондармен әріптесім тілдескен болатын. Садақшылар алдымен Алматы қаласында дені саулармен тартысса, кейін Шымкент қаласында өткен пара спортшылар додасына сапар шеккен. Бұл ретте павлодарлық паралимпиадашылар жақсы нәтиже көрсете білді. Қазақстан кубогында павлодар намысын қорғағандардың бірі Әлішер Бекжан. Жігіт балалардың церебральды сал ауруына шалдыққан. Ондай диагноз спортпен айналысуға еш кедергі еместігін дәлелдеді. Садақшы қазіргі таңда Қазақстан Республикасы спорт шеберлігіне үміткер. Кубок өте жақсы өтті. Садақшылар осында мұқты болды. Мен ойламын кішкене тәжірбе жетпей қалды маған. Әлішер командалық есепте 4-ші болды. Одан бөлек топтық кезеңде Вячеслав Гузей мен Александр Медведев алтын егер атанды. Ал жеке есепте Вячеслав Гузей қола медальді місе тұтқан. Қазіргі таңда садақшылар Қазақстан кубогынан оралып, республикалық спартакиадаға дайындық үстінде. Олар келесі сайдың басында Бурабай өңіріне сапар шегеді. Батуттық гимнастикадан аймақ құрамасы республика чемпионатында өзінің керемет өнер көрсетуін аяқтады. Дүбірлі дода оңтүстік Астанада өз мәресіне жетті. Павлодарлықтардың қоржында 21 медаль, олардың 5-2 алтын. Жекесінде Виктория Бутолина, София Долгополова және Мила Швец чемпион атанды. Алина Сарсенбаева және Милана Шабалина жоғары нәтижені қайталай алды. Командалық есепте біздің спортшылар 3-ші орынға жайғасты. Бұл уақытта ұлттық құрама гимнастары бұл күндері Варне қаласында жүр. Болгарияда әлем кубогының кезеңі өтіп жатыр. Қазақстан құрамасының қосалқы ұжымы маңызды жарыстарға қатысуда. Олар Азия ойындарына дайындық үстінде. Құрлықтық дода 42 айына жоспарланған. Бұл жарыспен тақылеттес әлем чемпионаты ұйымдастырылады. Роман Маменов өнер көрсетіп жүрген екінші команда Қытайға жүреді. Едет состав. Бұл жарысқа қатысатын спортшылардың тізімі белгілі. Нариман Құрбанов капитан ретінде, кейін мен, Салимов Асан, Ахметжанов Эмиль өнер көрсетін боламыз. Ұлттық құрама бұл күндері әлем кубогына қатысуда. Болгарияда Роман Маменов еркін стиль, Сахина және Белтемірде өнер көрсетеді. Кейін Қазақстан құрамасы Хорватияға жол жүреді. Онда кубоктың келесі кезеңі ұйымдастырылады. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар.
жұмыс күндері арта қалды. Дәл қазір демалысты жоспарлайтын уақыт. Адина Исенова сіздерге ауладардың ең үздік орындарының бірін көрсетпек. Соңғы күндері ауа райы демалып, уақыт өткізіңіз деп тұрғандай. Южное көлі бұған көмектесуге дайын. Өйткені орналасқан жері әдемі, әрі тыныш. Кешен 6 адамға арналған үй ұсынады. Ішінде жайлы демалу орны үшін қажетінің бәрі бар. Екі бөлме, олардың арқасында кондиционер бар. Шкаф, кереуеттер мен тоңатқышы бар шағын, бірақ өте жайлы ас үй. Барлығы таза, көңілге қуаныш сыйлайды. Әсіресе табиғатты, көлді айтсаңшы, сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Әр адам балық аулап, өзімен өзі бола алатын жеке пирстер бар. Кенағаш моншаға баруға болады. Оны жалдасаңыз, осы бағаға таза суы бар бассейн, қазан, барбекю және асхана кіреді. Сондай-ақ дұрыс жабдықталған ас үй мен кіреберістері бар. Ыстық және суық су салқындатқышы да қойылған. Ыдыс-аяқ пен ас үй құралдары. Ең кереметі жылы еден. Ересектер демалып жатқанда кішкентайлары жалықтырмас үшін ойын алаңы мен жағажайы бар. Менің ойымша мұнда әркім уақытын керемет өткізуіне болады. Сондықтан өзіңізге керемет демалысты ұйымдастырып, достарыңызды да шақыруды ұмытпаңыз. Осы демалыс күндерін жоспарлап үлгеріңіз және ең керемет демалыс орны Южное көлінде екенін ұмытпаңыз. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде, жолыққанша.